Алтауы болды, алтауымыз жетеді. Би емес, би емес, би жарысы емес, уайымдамаңыздар. Қазір бір бір алфавиттен бір әріп. А. А. Ш. Ш. Б. Б. Н. Н. Б. Таңдап қой. С. С. Қ. К. Бүйтеміз, 10 000 теңге біреуіңізге беріледі, болды. Біреуіңізге ғана беріледі. Музыка қойылады, бір музыка. Музыка біткенше дәл осы әріптен ең көп зат кім алып келеді, соған береміз, болды. Түсіндік қой, иә? Ең көп зат. Адан келетін көп. Бір ағаңды алып келе сал, ағам деп. Көп адан келетін зат. Кеттік, жібер музыка. Ең көп зат алып келген кісі. Болды, болды, болды. Кезек, кезекпенен, кезекпен. Ал, бірінші. Арман коллектив қоям. Арманның коллективінен бастаймыз. Қандай әріп? Ш. Ш таңдаған. Кеттік, бірінші. Шөп. Шөп. Шашық. Ау? Шашық дейді. Салфетка шашық. Шәйнек. Шәйнек. Үшеу болды. Шөп, шашық, шәйнек. Шанышқы. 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 Шырын. Шырын. Бесеу. Шарап. Шарап. Алтау. Шыны. Шыны. Жетеу. Шұжық. Шұжық. 8. Шоколад. Шоколад. 9. Шұбат. Шұбат. Шоқан. Шоқан. 11. Мә, қол соғып қойсаңыздар болады. 11. Арманның коллективі 11 зат алып келген. Енді мына жақта Жасұланның бажасы. Қандай әріп? Н. Н таңдаған. Кеттік. Напиток. Напиток дейді. Напиток. Носки. Нәски. Нәски алып келген біреудің. Невидимка. Невидимка дейді. Мә. Нан. Нан. Болды ма? Төртеу. Шайыстан. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ, ондай, ондай біреу ғой. Төртеу болды. Ал енді құда қандай әріп? Б. Ау. Б. Б. Б таңдаған. Чш, чш, чш. Е, е, не істеп отырсыңдар? Не? Чш, чш, болды, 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 жігіттер, давай. Қатысы барлар ғана қалсын осы жерге ойынға. Қатысы барлар ғана. Кеттік. Бірінші. Баклажка, Баклажка, сақ, бауырсақ, балық, балық, бокал, бокал, банан, банан, билка. Билка. А сен билка деп айтасыңдар ма сендер, а? Билка дейді екен. Алтау. Алтау. Ал енді мына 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 жігіт кім еді бұл? Досы. Арман досы, Арманның досы қандай әріп еді сенікі? Қ, қ. Қ таңдаған, осыны айтып жіберейік. Қ. Кет. Қант. Қант. Мына қоңыр деген болады ғой. А, қоңыр шоколад. Иә, қақпақ. Қақпақ. Қияр, Қияр. қазы, Қазы. қымыз, Қымыз. қасық, Қасық. и қағаз. Қағаз. Болды ма? Қалта жата ма, жатпай ма? Қалта. Болды ма? Жатады ғой. 9. Арманның досы 9. Қазірше ең көп сен болып тұрсың. 11. А, Шайық Ислам, сенімен 12 болып тұрсың сен. Ал енді Жасұланның досы қандай әріп? С. С. Басталды. Кеттік. Сөмке. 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 Сурет. Сурет. Сары. Сары. Сары банан. Банан. Сары банан. Сорпа. Сорпа. Сыр. Сыр. Салат. Салат. Самса. Самса. Сок. Сок. Сотка. Сотка. Сүйек. Сүйек. Салфетка. Салфетка. Сүт. Сүт. Жүз. Сақина. Сақина. Сағат. Сағат. Сырға. А? Сырға. Семіз адам. Семіз адам. Соска. Мә, нағыз. Нағыз соска. Болды ма? Су. Су. Сым. Сым. Шалбар, дұрыс қой, шалбар, сым. Болды ма? 20. 20 болды, ә? 20 болды. Қол соғып қойыңыздаршы. 20 зат алып келген мінекей, иә? Рахмет. Енді ойынға қатысқандар ғана қалсын, қалғандарыңыз отырыңыздар. Ойынға қатысқандар ғана қалсын. Қатысқандар ғана қалсын. Болды, болды. Отыр, отыр, отыр. Болды. Ал енді бүйтейік. Жаңа жігіттер, сотка қолдарында ма, соткаларың? Соткаларыңды алып алыңдар, соткаларыңды. Бұл жерде бірінші орын қазір Жасұланның досы. Енді осы жерде, осы жерде қазір. Жасұлан, сен отырып ал енді, жайғасып ал. 10 000 теңгені осы жерде беремін енді қазір. Біреуге беремін. Ал нағы, бұл енді кішкене мынау ойын енді басталады. Бұл жерде бір кішкене қыздырып алдық та, балдар жүгіріп ары бері қызып алсын дедік. Қазір мен не айтам, сонымен суретке түсіп келесіздер. Не айтам, сонымен суретке түсіп келесіздер. Кім ең соңында келеді, шығарып жібере беремін. Кім ең соңында келеді, шығарып жібере беремін. Селфи. Берік, дайынсың ба? Қатып қалмайтын сотка ұстап ал. Кім ең соңында келеді, шығарып жібере беремін. Дайын болыңыздар. Дайын болыңыздар. Кеттік. Бір, екі, үш. Жасыл көйлек киген кісімен селфи. Жасыл көйлек. Жасыл көйлек. Жасыл көйлек. Жасыл көйлек. Рахмет. Кім? Құда, отыра сал сен. А, сен әдемі өзің орныңа бардың ғой, отыра сал сен. Құда, сен отыра сал, да? Отыра сал. Ал. Төртеу, төртеу, кеттік. Бір, екі, үш. Қызыл көйлек. Қызыл көйлек. Құда. Құда, рахмет. Құда. А, кім құда, рахмет. Кім? Құдаша, құданы алып кет қасыңа. Мына бажаны алып кет, құда. Өздерің екеуі бірге қайтыңдар, иә? Сен алып кетуге келген еді да сізді. Жайғасыңыздар. Ал, үшеу, кеттік. Бір, екі, үш. Официантпен. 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 Та, та, осы жерде белгілі болады. Кім анық түсті? Кәні. Сенікі, ал бір шанс болсын, кеттік. Бір, екі, үш. Жасұланмен. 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 Мына, мына, мына жігіт шығарамыз енді. Сен мә, мына жерде тұрып бүйте салдың ғой кәдімгі Жасұланмен. Екеуміз. Ал, 10 000 теңгені кім алады? Бір, екі, үш. Стоянкаде 808 деген Тойота тұр. Кім бірінші келеді, соған бердім. Жібер! Рахмет. Енді әдемі тосты берейін, құрметті ағайын. Жасұлан, 10 000 теңгені ала сал өзің.